Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Өтініш, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Және подписацияны бір ғана басып қойсаңыз, онда сіз менің еңбегімді бағалағаныңыз. Настройкада экранны дикторды қосу үшін мышканың оң жақ батырмасын басамыз. Параметры дегенге кіреміз. Специальные возможности дегенге кіреміз. Windows One экранны дикторға үлкен мән берген, яғни сіз өзіңізге арнап ол функцияны қоса аласыздар. Экранны диктор, который описывает, енді жаман айтпай жақсы жоқ дейді ғой, көзі көрмейтіндерге, науқас адамдарға, көзі көрмейтіндерге, мүлдем көрмейтіндерге осы экранны диктор өте керек. Осыны осыны толығырақ настройкаларын қарап шығыңыз, ерінбеңіз. Мен себебі экранды дикторды мен дұрыс түсінбедім, шын айтсам. Маған тек включить деген болмаса, запускать, немесе орысша жазылған бәрі, запускать после входа бірден, включать, отображать дикторды. Мына Microsoft Pavel мен Russian-ды таңдайсыздар ғой, Ирина айтады, қалғандар онда шетелдерге арналған. Скорость өзгертуге болады, тон өзгертуге болады, громкость өзгертуге болады. Выберите, где вы слышите голос экрана диктора дейді. Аудио сурс по умолчанию. Полный тап, надо түсінбедім, выделять. Озвучить фоник во время чтения. Озвучить детское при выполнении. Мынаны қойып қойыңыздар, айтпақшы. Озвучить данные, я осы галочка тұру керек мынаның бәрі. А так мынаған да галочка қойып қойыңыз, кәдімгі керемет, қайсына келеді, соны құлаққа не деді ғой вообще. Примерно осылай айтады. В общем, Windows жүйесі экранны дикторға үлкен мән берген. Кәдімгі дұрыстап оқыңыз, бірне көп нәрсе өзгертіңіз. Устаревший дейді. Стандартный. Вот, достар. Мен былай толығырақ түсінбеймін.